Кеше Дубайда өткен климаттық саммитте Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның метан қалдықтарын азайту жөніндегі жаһандық міндеттемеге қосылуға дайын екен жеткізген еді. Бүгін сол конференцияда президенттің халықаралық экологиялық ынтымақтастық жөніндегі арнаулы өкілі Зүлфия Сүлейменова мен АКШ президентінің климат жөніндегі арнаулы өкілі Джон Керри бірлескен мәлімдеме жасады. Америка Құрама Штаттары серіктестерімен бірге Қазақстанның мұнай-газ секторындағы метан шығарындыларын азайтудың толық әлеуетіне қол жеткізуді қолдайды. Халықаралық энергетикалық агенттіктің бағалауы бойынша аталған іске 2030 жылға дейін кемінде 1,4 миллиард АКШ доллары керек. Бірлескен мәлімдемеде Қазақстан мен АКШ-тың қазба энергия секторында метан қалдықтарын жылдам азайту жөніндегі саясат пен жобаларды іске асыруға өзара дайын екендігі айтылды. Біз осы бағыттағы жұмыстарды белсендетейін деп жатырмыз. Яғни осы мәлімдемеде метан шығарындылары шығатын ең негізгі секторлар қамтылған. Осы мәлімдеме шеңберінде АКШ мемлекеті әріптестермен бірлесіп, Қазақстанда метанды қысқарту мүмкіндіктерін толыққанды түрде жүзеге асыруға жәрдемдесетін болады. Мәселен, мұнай және газ секторында кем дегенде 1,4 миллиард доллар қаражатын мобилизациялауға жұмыс істейді. Және де басқа секторларда қосымша инвестициялық мүмкіндіктер, инвестициялар тартуға жәрдемдесетін болады.